Елімізде ербасы бастамасымен Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне қолдау көрсету бойынша жалпыұлттық шара басталды. Бұл ТМД елдерінде баламасы жоқ бірегей акция. Республикадағы 5115 қарт жауынгерді облыс, қала және аудан әкімдері мемлекет басшысының атынан құттықтап арнайы сыйлықтар жиынтығын табыс етеді. Шара ардагерлердің арқаша мемлекет басшысының қамқоры мен ерекше назарында екенін білдірсе керек. Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет басшылары ішінен Ұлы Отан соғысы ардагерлерін биылдың өзінде-ақ бірінші болып құттықтаған бірден-бір президент. Бұдан өзге ел президентінің тапсырмасымен Ұлы Отан жеңісінің 70 жылдығын тойлатуға қатысты іс-шаралардың арнайы жоспары бекітілді. Соған орай 2015 жылдың 7 мамырында Отан қорғаушылар күнінде мемлекет басшысының қатысуымен мерейтойлық салтанатты әскери шеру өткізу жоспарланып отыр.